Қайырлы таң қыздар. Вишняны қатырып алдым. Қысқа дайындық рубрикасы жалғасуда. Вишняның жартысы қалды. Бұларды мен сүйектерінен ажыратып қатыратын болам. Ал мынау торттың бетіне салғанға қыстың күні таптырмас нәрсе. Соларды мынандай пакетиктерге қатырамын. Менде 3 литрлік және де 1 литрлік пакеттер бар. 1 литрлік осыған саламын. Қатты нығыз болмас үшін 3 литрлік пакеттерге саламын. Осындай пакет және де осындай байлауыштары бар. Бұл арнайы холодильникте, морозильникте қатырып сақтау үшін арналған. Бұндай пакетті жоқ болса, кәдімгідей осындай пакеттер әрбір ыдыс-аяқ сататын дүкендерде бар қыздар. Сонымен қатар помидорды да осылай турап тоңазытқышқа саламын, қатырып алам. Қыстың күні маргарита пиццасын, болмаса тамақ жасаған кезде, голубцы жасаған кезде осыны қоссаңыздар дәмді болады. Осы күйі сақталады. Сонымен қатар мен осылай помидорларды да қатырып аламын. Бұл да маған түрлі соустар жасауға керек болады. Бағанағы вишняны салдым. 3 литрліктен бір пакет болды, және де 1 литрліктен осындай контейнер болды.